Уралда көшеден табылған кішкентай қыздың ата-анасы анықталды. Теледидардан 4 жасар әйгерімді көрген анасы бүгін кәмелетке толмағандарды бейімдеу орталығына қызын өзі іздеп келді. Қызының жоғалғанын ол осыдан бірнеше күн бұрын біліпті. 38 жастағы Ғалия Танташева Теректі ауданы Федоровка қыстағында күйеуімен бірге тұратынын айтады. Келіншек қызының жоғалғаны туралы полицияға хабарламағанымен таныстары арқылы іздестіріпті. Келсем, айтты, алып кетті қалаға, кендіруге ағасына соғады деді. Сол мен жоқ, телефон сендіріле өзізді жоқ, мен білмейм қайда екен. Әлеуметтік педагогтар қызды анасына қайтарып берді. Өйткені ол атана құқығынан айырылмаған және баласын өзі іздеп келген. Бірақ бүлдіршіннің әкесі табылған жоқ. Орталық директоры Гүлайым Сарыбаева журналистерге Ғалияның екі ұлы болғанын, бірақ анасы олардан перзентханада бас тартқанын жеткізді.